Бисмилла деп сөйлесем, тілге жәрдем бере гөр. Тіл жаратқан жәләлім, жанға жәрдем бере гөр. Жан жаратқан жәләлім, қаным қайғы Бәйбәкір. Қайғылы болды заманым. Заманым болай болған соң, тайғақ болды табаным. Патшадан жәрдем болмаса, төзуге жоқты амалым. Сөйлей гөр, тілмен көмейім, болайша демей не дейін. Көрген алаш көз салсын, көлденеңдеп желейін. Заманың қандай түрінен сыбағалап берейін. Заманым түгіл ел азды, ел ішінде ер азды. Айқын-айқын сулардың балығы кетіп көл азды. Ойтаң-ойтаң жерлердің оты кетіп жер азды. Заманың түрін барлаймын, бұрынғының бірі жоқ. Жақсылардың күні жоқ, соларды жоқтап зарлаймын. Ағадан кетті ағалық, ініден кетті інілік. Інісі болды терең жар, жүрмеді аға сүрініп. Атаның салған ақ жолы тоқтап қалды кідіріп. Заман деген желмая, қалмасақ халқым жақсыды. Желмаядан жығылып, атаны билеп ұл кетті, қожаны билеп құл кетті. Баласы кетсе 15-ке, ата-анадан күн кетті. Білмеді бала құрметті, ағайын туған қарындас, бір-бірінен ұл кетті. Қыз ананы биледі, анаға билік тимеді. Ата қосқан адамын, өз дегені болмаса, халалым деп сүймеді. Қыз ұяттан айырылып, көңілін шайтан сүйреді. Абырой кетті жігіттен, айырылды әдеп биліктен. Әдеп, ақыл, сары алтын, алтынды таза сақтамай, қалай етіп шіріткен. Ерінің айтқан сөзіне қатындар мойын сұнбады, ерге қызмет қылмады. Жалынып күнін көрмесе, қатты айтсаң қатын тұрмады. Кітаптың сөзін тәрк етіп, өсекті баса тыңдады. Қарттардан кетті ауырлық, сопыдан кетті сабырлық. Төмен басты заманды, біз заманға нәғылдық. Заманның түбі қыл дейді, қыл үзілсе басыңнан. Жалғыз сағат тұрмайды, аспанда ай күн тұтылды. Көріп бедің мұндайды, ишарат қылып сөйледім. Болған соң солай заманым. Расын айтып шығардым, дүниедегі шаманың. Әбу Бәкір хат жазып, сөзінің етті тәмәмін.